Мағауез Нұрмұхамбетов жұмыс сапарымен Қызылжар және Аққайың аудандарында болды. Сапар барысында өңір басшысы егін жинау науқанымен танысты. Сондай-ақ тауарлы сүт фермалардың жұмысын көріп, шаруалардың мәселесіне үңілді. Бейнематериалға зер салайық. Гавиз Нұрмұхамбетов Қызылжар мен Аққайың аудандарына барды. Жұмыс сапарын аймақ башысы Қызылжар сүт тауарлы сүт фермасынан бастады. Кешен 2020 жылы ашылған. Қазір мұнда 1202 бас ірі қара бар. Оның 606-сы сауынды сиырлар. Қуаттылыққа келер болсақ, мұнда жылына 6000 тонна сүт өндіріледі. Оборудование также Германия. Жабдықтар Германиядан жеткізілген. Ірі қараларға жайлы жағдай жасалған. Жемшөптің 80% өзіміздікі. Бір сиыр күніне 28 литр сүт береді. Ақты Масладел, Евразиан Милк және Мол сервисінде зауыттарға жібереміз. Қазір фермада 70-тен астам адам жұмыс істейді. Орташа жалақы 310 мың теңгеге жуықтайды. Жыл соңына дейін тауарлы сүт фермада сауынды сиырлар санын 720-ға жеткізу көзделіп отыр. Кешенде Ғауез Нұрмұхамбетов өңірдегі пилоттық жобаның іске асырылу барысымен де танысты. До 2021-2022 года с республики профинансировано. Пилоттық жобаны жүзеге асыру үшін 2021-2022 жылы республикадан 35 миллиард теңге бөлінді. 35 жоба қаржыландырылды. Бір жылда 1400 жұмыс орны пайда болды. Қазір облысымызда 106 тауарлы сүт фермасы бар. Оның 36-сы заманауи. Биыл 18 жобаны қаржыландыруды көздеп отырмыз. Аймақ басшысы Смирновадағы элеватор жұмысымен де танысты. Астық қабылдаушы кәсіпорынның сыйымдылығы 100 мың тонна. Убрали мы на сегодняшний день уже 85%. Асықтың 85% жинап алдық. Орташа шығымдылық гектарына 14 центнерді құрап отыр. Майлы дақылдардың 20% алдық. Мал азығының 88% жиналды. Қазіргі таңда ауданда 5 элеватор жұмыс істейді. Олар 310 мың тонна астықты қабылдай алады. Бүгінде аталған нысандарға 76 мың тонна жеткізілген. Оның 50 мың тоннасы осы элеваторға келінген. Жалпы астық Аққайыңнан бөлек Қызылжар, Мағжан Жұмабаев, Есіл сынды аудандардағы алқаптардан да жеткізіледі екен. Бұл жерде соғылған өнімнің ылғалдылығы ақуыз бен глютеннің көрсеткіштері тексеріледі. 75% третий класс. Старого урожая нету? Есть, есть, есть государство. У вас ресурс есть? Есть. Какой объем госресурса? 14,5. Тогда у вас получается уже на 80% элеватор закрыт. Да. Аудандарға жасаған сапары барысында Ғауез Нұрмұхамбетов Аққайыңдық аграрилермен кездесті. Бас қосу Полтавская серіктестігінің арпа алқабында өтті. Аталған агроқұрылым орақ науқанын аяқтауға жақын. Канадский сорт мы второй год занимаемся. Екінші жыл қатарынан осы канадалық сұрыппен жұмыс істеудеміз. Шығымдылық жаман емес. Орташа есеппен 15-16 центнер. Жалпы орақ науқаны қиын болғаны сөзсіз. Бірақ Ақмола мен Қостанай облыстарындағы жағдай бұдан да күрделі екеніне қарап, барға қанағат етеміз. Ағайынның барлығы да барға қанағат етіп, күндіз-түні еңбектеніп жатқаны сөзсіз. Қазір азаматтардың барлығын бір сұрақ алаңдатып отыр. Ол белгіленетін баға. Сегодня стабилизируем. Азық-түлік келісімшарт корпорациясы бағаны жоғарыда жарияласа жақсы болар еді. Бұл нарықты тұрақтандыруға және жоспарлауға мүмкіндік береді. Күтеміз. Олар бірер күнде бағаны жариялауға сөз берді. Жұмыс сапары соңында облыс әкімі Полтавская серіктестігінің жүгері алқабына барды. Бұйыл бұл дақыл 500 гектар жерге себілген. Ал агроқұрылымның жалпы егістік жерінің аумағы 15 000 гектарға жуықтайды.